Сәлеметсіздер ме? Біз бүгін НЛ-дің Люкс шайына тоқталатын боламыз. Құрамы қандай және де кімдерге ішуге болады? Жалпы, Люкс чайы ішектегі токсин, шлактарды шығарады, іш қатуды болдырмайды, қанның құрамынан холестерин мөлшерін азайтады, салмақ тастауға көмектеседі, асқазан, ішек, өт жолдарын қалыпқа келтіреді, ас қорытуды жақсартады және денеден артық сұйықтықты шығарады. Люкс шайының құрамына тоқталатын болсақ, құрамында көк шай бар. Онда ода полифенол деген зат болады, яғни ішектегі тамақ алмасуды күшейтеді. Егер көк шай ішсек, тамағымыз қорытылады, иә. Мысалға, сол сияқты денедегі токсиндерді шығарады. Келесі спорыш деген зат бар. Негізгі қызметі артық суды шығарады. Адамда май қаншалықты көп болса, су да соншалықты көп. Негізі Люкстің бір атқаратын қызметі ол салмақ тастауға көп көмектеседі. Жалпы, Люкс шайын ішкеннен кейін 8-10 сағатта әсер етеді. Тұндырып, 10-15 минут тұндырып ішу керек.